кескіннің тұрған орны мен өлшемін табу үшін мұнда көрсетілгендей диаграмма салуымыз керек дененің кескінін алу үшін екі сәуле жүргізсек жеткілікті бірінші сәулені салу оңай себебі ол линзадан өткеннен соң фокус нүктесінен де өтуі тиіс екінші сәуле линза ортасына келіп сынбай өтіп кетеді үшінші сәуле фокустық нүкте арқылы өтіп кейін сынған сәуле оптикалық бас оске параллель жүреді сәулелер қиылысатын нүкте нұсқаманың басымен көрсетілген кескіннің орнын білдіреді кескіннің тек үш сәулемен емес линзаның барлық нүктесі арқылы өткен сәулелер шоғыр арқылы салынады шағылған сәуле экран шоғырлану нүктесінде орналасқан кезде көре алатын шын кескін жасайды